Қыздар, бізде әр айдың 10-ы мен 15-інің аралығында неше түрлі оюларға акция жариялайтын боламын, иә. Одан бөлек біз құпия сыйлықтар беретін боламыз. Құпия сыйлықтарды қандай нәрсе деп қызығып жатқан қыздар, қосымша мынау сияқты, мысалы үшін, ерекше оюлар қосылып беріледі. Сонымен қатар неше түрлі, әлі алған жоқпын құпия сыйлықтарды, бірақ кітап болады, кітап болуы мүмкін. Анаған мынау, мынаған анау демеймін мен, барлығына бірдей 50 пакетті қоямын да, шетінен сала беремін. Жіп болады арасында, құпия сыйлық қайшы болуы мүмкін, иә, кішкентай құраққа арналған қайшы, матаға арналған қайшы болуы мүмкін, ине болуы мүмкін, сантиметр болуы мүмкін, үлкен ою болуы мүмкін. Осындай дайынше, енді бағына қарай әркімге әртүрлі нәрсе салатын боламыз. 50 қызға алғашқы тапсырыс беріп үлгерген.